24 кезе телеарнасында жаңалықтар уақыты сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты деген жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Астана опера мемлекеттік опера және балет театрында камералық музыка концерт өтті. Сахнада Лондондағы Корольдік музыка академиясының түлегі Ғалия Бесенғалиева, Ұлыбританияның альтшы Роберт Эймс, Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қоры сыйлығының лауреаты Ермек Құрманаев пен Тимур Орманшеевтер өнер көрсетті. Кеш бағдарламасы көпшілікті өзінің сан түрлілігімен таңғалдырды. Бірінші кезекте музыканттар әлемдік классикадан ең үздік композицияларды орындады. Шуман, Шопен, Бах, Финнис, Моцарт, Сен-Санс, Гендель концерттің қайталанбас болуының негізгі себебі еді. Аталған кеште мен атақты қазақ скрипкашысы Ғалия Бесенғалиевамен бірге өнер көрсетемін. Біз орындауға бәрінің құлағына таныс танымал классикалық музыканы таңдадық. Ғалия Бесенғалиеваның кәсіби дайындығы өте жоғары деңгейде, және мен онымен бірге өнер көрсету мүмкіндігіне ие болғаным үшін өте қуаныштымын. Бұл Роберт Эймстің Қазақстанға алғаш келуі емес. Бұған дейін музыкант Алматыда болған еді. Бұл кеште қазақстандық әріптестерімен атақты альтшы британ және біздің отандық сазгерлердің туындыларын орындады. Қазақстан туралы бір-екі ауыз сөз айтқым келеді. Алматыны ұнаттым. Қаланың керемет табиғаты, сұлулығы үшін. Бұл жылы Астанаға келдім. Ерекше архитектурасы мені таңғалдырды. Мен бұл жерге қайта келгім келеді. Сондай-ақ Роберт Эймс келесі жолғы сапарында отандық музыканттармен көбірек бірге жұмыс істеуге сенім білдірді. Он бір жасар шебер сахнаға сенімді адамдармен шықты. Аспапқа жақындап, дайындық бір-екі секунд әзірлік жасағаннан соң туындының алғашқы ноталары сыңғырлай бастады. Тыңдармандар пианистің өнерін ерекше назарда тыңдады. Жас пианистердің Астана Piano Passion 2-ші, халықаралық байқауының қазылар алқасы Сәнжәрәлі Көппаевты ең харизмалық қатысушы деп атады. Бұл инструмент маған қызық болып көрінді. Енді қара клавиші, хақ клавиші, сөйтіп маған ол ұнап қалды. Енді содан кейін мен оны кішкене ойнап аттым өтіріктен. Сөйтіп ол маған ұнап қалды. Содан бері мен дайындалдым. Сәнжәрәлі қазақстандық классиктермен қоса шетелдік композиторлардың туындыларын орындағанда ұнатады екен. Пианист өз ойынының техникасын көрсете алатын динамикалық шығармаларды таңдайды. Өйткені тез ойнайтын, мен техниканы развивать ете аласың. Ал жай ойнайтын мен де оны сезіммен жеткізу керек. Ал тезді оны техникамен. Маған тезі ұнайды, бірақтың спокойынды ұнайды. Мысалы, ноктюрн, шопен, си мажорный сондайлар. Айта кету керек, Сәнжәрәлі Көппаев Астана Piano Passion байқауына бұған дейін де қатысқан болатын. 2013 жылы ол екінші орынға ие болды. Байқаудың көркемдік жетекшісі Денис Мацуевтің пікірінше өткен жылмен салыстырғанда жас талант иесі алға үлкен қадам жасаған. Осынау жас шағында пианист өзін болашақтағы нағыз әртіс ретінде есімін үлкен әріппен жаза бастауда. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Назарбаев орталығында Ғазиза Жұбанов атындағы мемлекеттік шекті аспаптар квартетінің концерті өтпек. Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театры Мұқағали қойылымымен ерекшеленбек. Горки атындағы Орыс драма театры өз көрермендерін Қызыл телпек спектаклін тамашалауға шақырады. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз.